Саламатсыздар құрметті көрермендер, 213-ші есеп 6-шы сынып математика атамұра баспасы. Теңдеуді шешіңдер делінген. Шығарып көрейік, біріншісінен бастап 36-дан 2x тең болады 6-дан 5. Бұл жерде пропорция берілгенін көрініп тұр. Пропорцияның шеткі мүшелерінің көбейтінісі ортаңғы мүшелерінің көбейтінісіне тең. Бізде x шеткі мүшесі болып тұр, демек сол жаққа шеткі мүшелерін көбейтіп жазайық. 2x көбейтілген 6 тең 36 көбейтілген 5. Сонымен 6 мен 12-ні көбейтіп жіберсек 12x болады. 36-ны 5-ке көбейтсек 180 болады. X-ті табу үшін 180-ді бөлемін 12-ке. X тең болады 15 шатыны көрініп тұр. Сонымен тағы үшіншісін шығарайын. 21-ден 7 тең 54-ден 3x. Бұнда да бірінші сол жаққа орта мүшелерін көбейтейін. 3x көбейтілген 21 тең болады 7 көбейтілген 54. 3-ті 21-ге көбейтіп берсем 63x болады, тең 7-ні 54-ке көбейтейін. 7-ні 50 көбейтсем 350, 350-ге 74-ні 28, 350-ге 28-ді қоссам 378. X тең болады 378-ді бөлемін 63-ке. X тең болады, калькулятормен бөлейін. Сонымен 378 бөлу 63 6 шығады екен. Және 5-шісі 5-тен 8 тең болады 15-тен 4x. Мұнда да пропорцияны орта мүшелерін көбейтейін бірінші. 4x көбейтіп 5 тең болады шеткі мүшелерін көбейтінісіне 8 көбейтілген 15. 4, 5, 20x болады. 8-ді 15-ке көбейтсем 120. X тең болады 120-ны бөлемін 20-ға. Осыдан x тең болады 6 екен көрініп тұр. Қалған есептерді дәл осылай шығарылады. Тыңдағандарыңызға рахмет, сау болыңыздар.